Сәлематсыңдар ма? Дәрісті оқитын физика кафедрасының доценті Сәлкея Райжан Каришева. Дәрістің тақырыбы кванттық статистиканың элементтері. Дәрістің басында дәріс жоспарымен танысайық. Сонымен дәріс жоспары келесі сұрақтарды қарастырамыз. Бірінші кванттық статистика элементтері. Екінші сұрақ фазалық кеңістік. Келесі сұрақ Бозенштейн және Ферми-Дирак кванттық статистика туралы түсінік. И ақырғы сұрақ ол Ферми энергиясы деген не. Кванттық статистика дегеніміз ол статистика физиканың бөлімі. Ол өте көп бөлшектерден тұратын және кванттық механика заңдарына бағынатын жүйелерді зерттейді. Қарастыратын жүйе N бөлшектерден тұрсын. Көп өлшемді кеңістікті қарастырайық. Ол кеңістік бөлшектердің барлық координаталарына және импульстеріне тұрады. Онда жүйенің күйі 6N айнымалы шамаларымен анықталады. Яғни әр бөлшектердің күйі 3 координатамен x, y, z және оларға сәйкес келетін 3 импульстің проекцияларымен px, py, pz анықталады. Сондықтан осы кеңістіктің өзара перпендикуляр координатының өстерінің саны 6m-ға тең болады. Осы 6 өлшемді кеңістікті фазалық кеңістік деп атайды. Сонымен фазалық кеңістіктің өзара перпендикулярлық координаты өстерінің саны 6m-ға тең. Осы 6n кеңістікті фазалық кеңістікті 6n өлшемдік элементарлық ұяшықтарға бөлеміз. Әр ұяшықтың көлемдері dq, dp, тен, dq1, dq2, dq3n, dp1, dp2, dp3n болсын. Онда, мында q барлық бөлшектердің координаталарының жиынтығы, ал p импульстің проекцияларының жиынтығы. Корпускулярлық толқындық дуализм және Гейзенбергтің анықталмағандық принципі келесі қорытындыға келеді. Элементарлық ұяшықтың көлемі H үш дәрежесінен аз болуы мүмкін емес. Мұнда H Планк тұрақтысы. Осы элементарлық ұяшықтың көлемін фазалық көлемі дейді. Осыдан мені көріптіріміз dx, dy, dz, dpx, dpy, dpz, h Планк тұрақтысы 3 дәрежесінен үлкен. Мұндағы осыдан мені көріптіріміз жиенің осы күйінің ықтималдығын. Ол ықтималдығы, ол үлестірім функциямен көрсетуге болады. Мұнда f, dq, dp үлестірім функциясы. Ал ықтималдық, ол не көрсетеді? Ықтималдық осы қарастырған нүкте берілген көлемінің маңайында орналасқан екенін көрсетеді. Сонымен көлем бізде dq, dp. Көлемнің координатымен импульсінің интервалы q, dq, q, dq, p, p, dp аралығында сол интервалында болған екенін көрсетеді. Үлестірім функциясы жүйенің анықталған күйінің ықтималдығының тығыздығы екен көрсетеді. Сондықтан оны қалыпына келтіру керек. Ол қалыптыру шарты мені көрсетілген бірге теңістіреміз. И интегралдау барлық фазалық кеңістік бойынша өткізіледі. Және үлестірім функциясының білсек, QP-ні білсек, кванттық статистиканың негізгі мәселесін шығаруға болады.
Ол мәселесі жүйенің сипаттайтын шаманның орташа мәнін анықтау. Әр функцияның орташа мәні осы теңдеумен беріледі. Егер бұл функцияда координат арқылы көрсетілген, және импульс арқылы көрсетілген, егер бұл функцияны координаты мен импульс емес, ал энергия шамасымен берілсе, онда энергия кванталады, сонда жүйенің күйі үздіксіз емес, ал дискретті үлестірім функциясымен сипатталды. Үлестірім функциясының негізгі түрін американдық физик Гибс тапты, сондықтан ол Гибстің канондық үлестірімі деп аталып кетті. Квантық статистикада Гибстің канондық үлестірім келесі түрін алады. Fen тең Ae дәрежесі минус En бөлінген Kt. Мұнда A тұрақты шама, қалыпқа келтіру шартынан бірлікке келтіру кезінде анықталады. N берілген күйді сипаттайтын барлық квантық сандарының жиынтығы. Fen осы жағдайдың ықтималдығы. Квант механиканың жүйесі бірдей бөлшектерден тұратын болсын. Мысалы, барлығы электрондардан тұратын болсын. Барлық электрондардың физикалық қасиеттері бірдей, мысалы, масса, электр зарядын, спин және басқа ішкі қасиеттері, мысалы, квант сандары бірдей болады. Осындай бөлшектер кванттық физикада тепе-теңдік бөлшектер деп атайды. Тепе-теңдік бөлшектер ажыратылмаушылық принципіне жатады. Бұл принципі іргелі принцип болғасын кванттық механиканың. Осыдан не шығады? Тепе-теңдік бөлшектердің ешқашанда тәжірибе арқылы бір-бірінен айырып тануға мүмкіндік жоқ. Егер классикалық физикамен салыстырса, онда әр бөлшек оларды өзінің импульсімен, координатымен анықталады. Номерлесек оларды әр уақыт кезінде анықтауға болады. Мұнда классикалық физика координаты және траектория деген анықтама пайдалануға мүмкіндік жоқ, сондықтан ажыратылмаушылық принципі бойынша олар тепе-теңдік бөлшектерді айыруға мүмкіндік жоқ. Сондықтан осыдан тепе-теңдік бөлшектердің келесі функциямен, толқындық функциясымен көрсетуге болады. Өйткені кванттық физикада бөлшектерді, микробөлшектерді толқын функциямен, пси функциямен көрсететін болғасын, а пси функция квадраты ол ықтималдыққа тең. Осыдан пси x1 x2 квадрат тең пси функция x2 x1 квадрат. Мұнда x1 мен x2 бірінші және екінші бөлшектердің кеңістіктік және спинді координаталарының жиынтығы. Осыдан келесі мынау теңдеу шығады. Пси x1 x2 тең плюс минус пси функция x2 x1. Егер бөлшектер орын ауыстырғанда толқын функцияның таңбасы өзгермесе, онда ол симметриялық функциясы. Ал егер өзгерсе таңбасы, онда ол антисимметриялық функция. Мұнда мен көрсетілген нам симметриялық өзгермейді таңбасы, а мұнда өзгергенде антисимметриялық толқын ретінде көрсетеді, өйткені микробөлшектерді толқын функция, пси функция арқылы
анкада. Симметриялы және антисимметриялы бөлшектің спиннімен анықталады. Симметрия бойынша бөлшектер екі класқа бөлінеді. Бөлшектердің спині жартылай бүтін сан болса, оларға жататын электрондар, протондар, нейтрондар, олар антисимметриялы толқын функциясымен анықталады. Және Ферми-Диррак статистикасына бағынады. Бұнда бөлшектер фермиондар деп аталады. На фермиондар. На антисимметрия функциясы. Бөлшектердің спині 0G е болса, не болмаса, бүтін сан болса, оларға жататын қандай бөлшек? Фотон, пи мезон. Онда бөлшектер симметриялық толқын функциясымен анықталады. Симметриялық функция бөлшектер бұзы Эйнштейн статистикалық үлестіріне бағынады. Және бөлшектерде бөлшектер бозондар деп аталады. Бозондардың спиндері көрсетілген және симметриялық функция. Егер күрделі бөлшектерді қарастырсақ, мысалы атом ядросы, ядросы фермиондардың тақ санымен құралса, онда оларды фермиондар дейді. Ал жүп сан болса, онда бозондар деп атайды. Спин қосындысы онда бозондар болса, онда бүтін сан болады. Онда бүтін сан болады. Фермиондар мен бозондар, олар Паули квантовых механикада, Паули принципіне бағынады. Былай айтқанда, тепе-теңді бөлшекте Паули принципіне бағынады. Бірдей фермиондар жүйесінде бір мезгілде екі бөлшек бірдей күйде болуы мүмкін. Яғни электрондарды алсақ, олар 4 квант санымен анықталады. Егер 4 квант саны бірдей болса, олар бірдей күйде болуы мүмкін емес. Үш квант саны бірдей болуы мүмкін, үшінші саны квант саны, мысалы спин, әртүрлі бағытта болу керек. Сонда ғана олар бір күйде болуы мүмкін. Ал төрт саны бірдей болса, онда олар бір күйде болуы мүмкін емес. Ал бозондарды алсақ, олардың спиндары бүтін сан, олар олардың саны Паули принципі бойынша шектелмейді. Ал фермиондар саны шектеледі. Квантовық механикада да идеалдарды қарастырады, өйткені нақты газдар кейбір жағдайларда идеал газға жақын тұрады. Сондықтан біз бүгін осы қарастырғанда заңдарды идеал газды қарастырамыз. Бір-бірімен әсерлеспесе бөлшектер идеал газды және күйінің толтыру саны саны арқылы осы газды сол толтыру саны мен көмегімен көрсетеді. N1 ол толтыру саны не көрсетеді? Ол кванттық күйдің толтыру дәрежесін көрсететін сан. Бөлшектер жүйесінің бөлшектердің жүйесі бозондардан тұрса, онда толтыру сандар бүтін мағынасын алады. 0, 1, 2, 3. Бөлшектердің жүйесі фермиондардан тұратын болса, онда жартылай сан спиннан тұратын болса, бөлшектер толтыру сандар ол екі мағынасын алады. 0 және 1. Егер 0 болса, онда ол бос күй үшін. А егер толтырған күй болса, онда толтыру саны бірге тең болады. Бозондардан тұратын идеал газды қарастырайық. Осы газдарды
бозе газ дейді. Бозондар, бозе газ, ол бозе Эйнштейн статистикасына үлестірімен көрсетеді. Бозе Эйнштейн үлестірімі осы мне өрнекпен беріледі. Ни тең бір бөлінген е дәрежесі ЕИ минус ню бөлінген КТ минус бір. Мұнда Ни ол энергиясы бар кванттық күйдегі бозондардың орташа саны. К Бойсман трактусы, Т термодинамикалық температура, ню химиялық потенциал. Химиялық потенциал энергия тәуелсіз. Бірақ бөлшектер санының тығыздығымен және температурасына тәуелді. Осы жағдайда Бозе-Эйнштейн үлестерін бойынша мю 0-дан күші болады. Өйткені 0-ден үлкен болса, онда ни теріс мәнін алады, ол болуы мүмкін емес. Фермиондардан тұратын идеал газды ферми газ дейді. Ферми газ ферми дирек үлестіріміне бағынады. Осы тенде ол ферми дирек өрнегі. Мұнда НИ Е энергиясы бар кванттық күйдегі фермиондардың орташа саны. Мю химиялық потенциал. Осы жағдайда ферми газ кезінде ол оң мәндерге ие болады. Сонымен екі үлестірімде мынау мәні е дәрежесі ЕИ минус ми бөлінген КТ шама бар. Егер осы шама бірден үлкен болса, онда Бозе-Эйнштейн үлестірімі және Ферми-Дирак үлестірімі классикалық Максвелл-Больцман үлестіріміне айналады. Ни тең А Е дәрежесі ЕИ бөлінген КТ. Егер сол Максвелл-Больцман үлестірімен классикалық үлестірімен салыстырсақ статистикалық үлестірімен, онда А тең Е дәрежесі мю бөлінген КТ. Осыған тең болады. Температура жоғарылағанда екі кванта газ, ферми газ болсын, бозе газ екеуі де классикалық газ болып көрінеді. Классикалық газға бұлар Максвелл теориясымен анықталады. Бөлшектер жүйесі айнаған деп аталады. Егер оның қасиеттері классикалық статистикаға бағынатын жүйелердің қасиеттерінен айтарлықтай өзгеше болса. Бозе газдар және ферми газдар классикалық газдан өзгеше әрекет етеді, олар айнаған газдарға жатады. Газдың өзіндік ерекшелігіне байланысты идеал газдың кванттық қасиеттері айқын көрінетін температура айнаған температура деп аталады. Айнаған температураны Т0 арқылы белгілейміз. Сонымен Т0 температура, одан температура төмендесе, кванттық қасиеттері көрінеді, яғни температура Т0 айнып көрінетін кезде. Егер температура одан үлкен болса, классикалық заңдармен анықталады. Кванттық теорияда металдарды электрон газ деп қарастырады.
Квантов теория металдардың электрондары ең төменгі деңгейде бола алмайды. Ол Паули принципі бойынша. И электрондар энергиялық сатпен жоғары көтеріледі. Металдарда электрондарда идеал газ деп саналды. Және Ферми Дирак үлестірімен анықталады. И толтыру саны сол Ферми Дирак үлестірімен санауға болады. Мында біз Ферми Дирак үлестірімен көріп тұрмыз. Ферми Дирак электрондардың толтырған ең биік энергиялық деңгейді Ферми деңгейі деп атайды. Ферми ол жаңағы электрондар күй бойынша үлестірім функциясы. Сондықтан Ферми Дирак функция Ферми-нің орнына Ферми ол жаңағы электрондардың саны. Температура абсолюттық ноль кезінде электрондар қос-қостан ең төмен деңгейге орналасады. Спиндерлі плюс-минус жартылай екіден бірге тең болады. Ни мен Е тәуелдесі бірінші мына суретте көрсетілген Н мен Е-нің байланысы. Мында көріп тұрмыз, температура 0 кезінде, Ферми деңгейі үстіңгі электрондармен толған деңгеймен бірде болады, е максималманы. Температураға сәйкес емес, Е тен Е Ферми болғанда орта толтыру саны бірге тен. Сонымен температура 0 болғанда толтыру саны бірге тен, егер энергия мю химиялық потенциалдан күші болса. Толтыру саны 0-ге тең болады, егер Е мүлден үлкен болса, мына жағында. Температура 0 болғанда. Егер Е мен мү бір-біріне тең болғанда, онда толтыру саны 1-ге тең болады. Мұнда мю ол максимал энергиялы те, оны Ферми энергиясы дейді. Сондықтан біз мюдің орнына, алдыңғы формулаға, мюдің орнына Ферми энергиясы қоямыз. И мынандай түрін алады. Ние тен, бір бөлінген е, дәрежесі е минус е Ферми, бөлінген КТ плюс 1. Мұнда Е максимал энергия, ол Ферми энергиясы, оған сәйкес келетін Ферми деңгейі. Астында деңгейлер толтырылған, үстіндегі деңгейлер бос. Келесі жағдайды қарастырайық. Температура 0 кезінде, мына графикті көріп тұрмыз, график төмен түседі. Температура көтерілгенде мына жағының температура 0-ден үлкен,
ол график төмен түседі. Мында штрихмен көрсетілген ол температура 0 кезінде. Сонымен температура 0-ден үлкен болғанда энергия ферми энергиядан үлкен болады. Ферми энергиядан үлкен болады. Мында екі жағдайды қарастырамыз. Егер температура ферми температурадан үлкен болғанда, яғни КТ, оған сәйкес келетін энергия КТ, міне көрініптір, мына Т0 кезінде энергия, осыдан бастап энергия КТ, КТ ферми энергиядан күші болғанда, ол мына жағы электронды газ, айнған газ болып табылады. А егер температура, ферми температурасын үлкен болса, онда электронды газ айнаған емес болып табылады. Ферми температурасы металдарда мысалы 10,000 кельвинға тең болады. Ол тәжірибе бойынша алынған энергия осыған тең болады. Осыдан қандай нәтиже жасалған болады? Электрондардың металдарда шығу жұмысын потенциалдық шұңқырдан емес, классикалық теория бойынша содан саналады, ал ферми деңгейден санау керек. Температура 0-ге тең болғанда ферми деңгей электрон функциясы 1-ден 0-ге дейін түседі. Но где болмағанда. Вот. И мю потенциалдық химиялық потенциал ол ферми энергияға тең екенін көрсетеді. Сонымен статистикалық физика элементтерін қарастырдық. Мынау берілген сөз арналған бақылау сұрақтары осыған жауап беру керек. Және негізгі және қосымша әдебиет тізімі берілген. Осымен лекция аяқталды. Назар аударғандарыңызға рахмет.